нағыз дос ерте ерте ертеде үлкен теңізде кішкентай дельфин өмір сүріпті ол күні бойы жүзуді жақсы көретін біресе теңіздің түбіне сүңгіп біресе бетіне шығып алға және артқа ойнайтын сегіз аяқтармен балықтармен теңіз жұлдыздарымен жақсы дос болатын тек қана акуладан сақ бол дейді анасы бірде дельфин ұсақ шабақтарды қуып жүріп адасып кетті қараса айналасында ешкім жоқ кішкентай дельфин қатты қорықты ол үйге қайтар жолды іздеп көп жүзді күтпеген жерден өзіне қарай жүзіп келе жатқан акуланы көрді оның жүрегі тоқтап қала жаздады қорыққанынан көзін жұмып алды кенеттен тыныштық орнады біреудің бүйірінен итергенін сезді Ақырында көзін ашып қарап еді сегіз аяқ досы екен айналасындағы су лай болып кетіпті тездетіп жүзіп кетуіміз керек деді сегіз аяқ. суды лайлаған сегіз аяқ екен кішкентай дельфин осындай достары бар болғанына қатты қуанды